Қайырлы күн, қымбатты достар, қайырлы күн, құрметті әріптестер мен қонақтар. Ескі жақсы дәстүр бойынша біз бүгін осы залға салтанатты мерекелік атмосферада әріптесіміз сұлу әйел Дариға Рахымқызының мерейтойына келіп отырмыз. Добрый день, дорогие односельчане, уважаемые гости, друзья. Нам приятно видеть вас всех в нашем маленьком уютном зале. И приятно, что вы пришли на наш вечер творчества. Сегодня наш вечер посвящается творчеству музыканта, артиста, певца, поэта и просто хорошего, доброго человека Блявовой Дариги Рахимовны. Мерейтой бұл қандай сөз? Бұл мереке. Сөзін аямайтын достар мен әріптестер, олар сізді құттықтағысы келеді. Герой нашего праздника – удивительно талантливая женщина, обладающая огромной жаждой жизни, неиссякаемым оптимизмом и энергией. В ней живет неемная молодая душа, готовая к любым интересным творениям. Олай болса, туған иесі, ақынды, композиторды, сұлу әйелді Дариға Рахымқызын ортаға шақырайық. Давайте встретим ее аплодисментами. Дариға Рахымқызы мәдениет қызметкері, ақын, Семей облысы Шұбартау ауданында қарасты Башатас ауылында дүниеге келген. Мектепті Семейде бітірген. Еңбек жолын 1975 жылы Егіндібұлақ ауданы Абылай совхозында мектепте бастады. 1979 жылы Қарағанды қаласындағы мәдени ағарту училищесіне клуб қызметкері бөліміне оқуға түсті. Дарига Рахимовна родилась в Шубартауском районе Семипалатинской области 11 февраля 1958 года. Эта щедрая земля взрастила вот такую талантливую девочку. В 1979 году она поступила в Карагандинское культпросвет училище. В период с 81 по 95 работала заведующей клубом, а с 2003 года работает в Селедовске работником культуры. И в этом году Дариге Рахимовне исполняется ровно 65 лет. Мы поздравляем вас с таким солидным юбилеем. Кітап көрмеміз, ол кісі Бұқар жыраудан ардақты азаматы болғандықтан мына кітап келген кейін осы кітаптан алғымыз. Осының Бұқардан бүгінге дейін деген кітап бар. Сол кітаптың ішінде Дариға апайдың шығармасы, өмірбаяны және өлеңдері жазылған. Бұл кісі ақын болғандықтан өлеңдері көптеген газеттерге, журналдарға шығарылған. Соның ішінде поэзия, Сарата, Бұқар жыраулашысы, жаңағы көп газеттерге шығарылған. Ол кісінің қазір Даскей ауылында жұмыс істейді. Туған жері Шығыс Қазақстан, қазіргі Дариға Рахымқызы, Дариға апай, бүгінгі туған күніңізді, келе жатқан туған күніңізбен құттықтаймын. Өміріңізге денсаулық, жұмыста еңбек, сізге бір сұрақтарымыз бар. Соған сұрақтарымызды қойып отырсақ, сіз соған жауап беріп отырсаңыздар. Бірінші сұрағым, қай жылы еңбек жолыңызды бастадыңыз? Мен жалпы Семей облыс жағында мектепті бітіргеннен кейін 1976 жылы Егіндібұлақтың Абай ауылында, енді ол кезде совхоз ғой, сол Абай совхозында мектепте тәрбиеші болып, интернатта содан кейін мектепте ән сабардан мұғалім болып, өлең айтатын болғаннан кейін оқыған, ол кезде мамандығым болмаса да өлең айтасың, гитара тартасың деп сол мектепте ән сабағынан бердік. Мектептің ән сабағынан бастадым. Содан кейін сол жылы 79 жылға дейін қызмет жасадым. 79 жылда 81 декабрьге дейін Қарағанды жаңағы мәдени ағарту училищесінде клуб қызметкері және хор жетекшісі деген, дирижер деген екінші мамандықты қоса алып шықтым. Дариға Рахимовна, у нас Казахстан, это большая республика, многонациональная республика.
Расскажите, сколько языков вы владеете? Ну, я хорошо разговариваю на русском, на казахский это свой родной язык, ну, английский просто так, со словарем, когда надо что-то перевести. Там раньше он назывался Егинобалакский район, сейчас это передали в Каркаралинский. И там вот было два совхоза, которые мы соревновались между собой. Округа едем мы на смотр, но всегда ждали совхоз Комсомольский и совхоз имени Абай. Почему? Потому что эти два совхоза были построены в цивильные годы. Начало у них в 1954 году эти оба совхоза были построены. И там жили нации, разные нации, диаспора, там все были. Это, ну они в конце концов потом все знали казахский язык, они даже забывали, что они немцы, там русские, украинцы. Да, и это был совхоз. И мы всегда вот эти два совхоза мы соревновались. Почему? Потому что, ну как сказать, жили там, ну, я просто всегда говорила, у нас живут самые более продвинутые люди, там творческие эти. И поэтому мы всегда, и каждый год гран-при Абай, первое место Комсомол, гран-при Комсомол, первое место Абай. Мы каждый год вот так, и люди всегда, вот когда мы ездили в Егинобалак, то есть это был областной смотр художественной самодеятельности, мы там ездили и всегда, если вот в других совхозах там, ну если место вот на 500 человек, вот, да, ДК, и там если были 100, 150, а вот когда, и главное, комсомольский совхоз и абайский совхоз выступали в один день. Там уже было не пройти людей, там полные вот эти 500 мест было забито, между ними стояли, они приезжали смотреть имени Абай и Комсомол. Потому что были годы, когда мы еще... Ауылда бір үйім бар, өте қымбат. Әкем мен шешем тұрған қара шаңырақ. Қабырғада ілінген фотосурет архивте сақтайды есте бар мағлұмат. Әжем де отырушы еді майын шайқап, кимешегін сәндеп киіп өзін баптап, айнаға бір қарап қасын түзеп, бойын тіктеп аяғын басқан аңдап. Ертегі айтушы еді қисса дастан, біліңдер, оқы деп бізге жастан, аузымыз аңқиып тыңдаушы едік, батырлар жырын жырлап айтқан жаттап. Әжемнің ертегісі жақсы еді, бірінен бірі өткен әсерледі. Саяхаттап ертегі әлемінде батыр болған біздерге қызықты еді. Тыққан өрік мейізін, сандығынан әперіп, құртын тәтті дәмдісін беруші еді қақ бөліп, үй жинаудан қашқақтап, қоралардың артымен ойын қуып кетуші, біздер соған мәз болып. Қазірде барған кезде ауылыма работать легче, конечно. Почему? Потому что есть интернет, есть компьютеры, да, есть, можно любую информацию найти там. А то время, когда мы работали, это вот последние, может, 10-15 лет, да, а до этого не было же ни сотового телефона, да, ничего. И мне приходилось каждый раз, когда я составляла в Шударе, приходилось тот же самое стихотворение, которое мне нужно на 9 мая, там, да, на русском. Я все книги читала, всех поэтов перелистывала, переписывала, потом составляла сценарий. Это было, да, это вот поэтому много информации, как говорится, запоминается в голове. Это вот как чип, наверное, как вот сейчас на флешку записываем, и наша флешка это было наши,
как говорится, наш мозг, наш голова. Енді алдағы уақытта Алдағы уақытта енді бізде қазір енді жалпы жұмыс кезіне келетін болсақ, қазір енді алдағы жаңағы мерекелік шаралар, кездесулер бәрі ғой. Бірақ менің өз басымда енді бір осы жазған шимай шатпағымның бәрін басын қосып бір кітап шығарсам ба деп ойлаймын. Оның ішіне жаңағы менің жазған өлеңдеріме шығарылған қаншама әндер бар. Есть много стихов, которые я сочинила для детей, и есть композитор, заслуженный у нас, он с Каролинска, и мы вместе, коллеги в музыкальной школе вместе работали. В данное время он сейчас тоже на пенсии, переехал в Астану, но он там тоже работает. Человек творчества, они не могут сидеть, и он там работает. Это композитор, который сочиняет очень отличные песни. И вот мы с ним в тандеме, то есть на свет у нас появилось много песен, детских песен, которые иногда бывает, что так вот не хватает. Детские песни. Потом есть много патриотических песен, которые где-то, наверное, вот, может 15, около 20, он сочинил музыку на мои стихи. И это поется в республиканском масштабе, потому что я не побоюсь этого слова, потому что он как педагог, мы же все скидываем, которые новые песни, и вот все просят, можно мы используем, и поэтому эти песни по республике, они поются, детские песни. И у меня просто в данное время, не знаю, когда я это сделаю, но хотелось бы, я хочу все это, весь материал, который у меня есть, собрать и выпустить. Хотя бы это я работаю, контактирую со средней школой, которая сейчас называется имени Ахмед Байтурсинулла, с детским садом. И мы хорошо в контакте, в тесном контакте работаем. Я им помогаю, они мне помогают. Это музыкальная школа, которая есть в нашем Москве. Сейчас он называется «Школа искусств». Раньше была просто музыкальная школа, сейчас «Школа искусств». Развивается с каждым годом. То есть разные мероприятия, там встречи. И, естественно, репетиции. Там, когда зал свободный, я приглашаю туда, в музыкальную. Когда что надо, иду в образовательную школу. Там учителя, там дети, надо хор организовать, все. Иду к директору школы, никаких претензий. Все реже вижу я своих друзей, и пусть у всех заботы и дела. Чем старше дружба, тем она сильней. Работа жизнь бросает, словно мяч, по землю бьет, не поднимая вверх. А чья-то жизнь полна удач, но чувство дружбы есть у нас у всех. Не забывайте писать, не забывайте звонить, не забывайте друзьям о самом главном говорить. Не забывайте друзей, не забывайте о том, что лишь единственный раз на свете мы живем. Ну как, тогда помните, Аллы Пугачевой вышла песня, да, Арлекино. Я вот помню, до сих пор я вот так, Арлекино, вот так вот я всю эту песню пела, но, естественно, там заняла гран-при, областной это осмотр, и я могла просто пластинки послушать на югославском, песни, на любом. То есть я тогда пела где-то на 15-16 языках. Это все с пластинки. Сейчас, к сожалению, Да, забыла, все конечно, мы уже не так поешь, да? Я помню вот «И за зеленым чалом двойки». Что-то такое. Вот это тоже югославская какая-то девушка в зеленом шарфике. Такая песня была. Ну, Вот когда я первый напомнила. раз я видела, вот когда я еще в школе училась, Да, ученицей была. сахнаға шығып, осы шет тілінде өлең айтқансыз. Содан мен сізді білем, ее матери я знаю, братишек всех. Братишка, вот сестренка Эша, она, Жанка, мы все вместе росли, вместе в школе учились. Ну,
Мать вот такая женщина была, Да. гостеприимная такая вообще. Мгм. Ну вот. Бойында арысың, өзіңмен таныстың, жайнаған гүлдей көрдім сен, жағада тұрдың сен. Жат еліп күлкіде, қайдасың бұл күнде, сені іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сыр бойын шарладым. Алдымнан бір бақыт тұрғандай сыйладым. Толқырған қара бойлана, әділеттің жайғана. Жаз елі күлкіде, қайдасың бұл күнде, сені іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сені іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Енді Гүлжан, саған рахмет, осылай шақырып, осындай бір мадақтап, марапаттап, елге таныстырып жатқаныңа. Я вам желаю всем удачи, то есть процветания в вашем профессиональной сфере. Да, я думаю, что это не первое, конечно, да, и не последнее. Я теперь знаю, какая тут аудитория это, что действительно это надо как-то Тут все подготовиться, свои, да, чужих по-другому. Я рада, что пригласили. Знаете, для меня, оказывается, дико вот так вот просто сидит, потому что я привыкла сама. Да, здравствуйте, дорогие дамы, а тут сама ведущая, все, и там все мероприятия, все, там юбилей, то есть я сама, как говорится, и ведущая, и тамада. А тут сидеть, и когда тебе про тебя рассказывают, и ты, оказывается, ну, не знаю. Хорошо же? Ну, хорошо, да, но я прям, оказывается, вот не могу сидеть. Сыйлығымыз бар. Үйге барғаннан кейін өзіңіз ашып, тәттісінде орамалын тағып, камзолын кие жатарсыз. Спасибо вам большое, что вы приехали. Вы рады. Ой, видите, у нас пригласила. Девочки, приходите, я рада. Благодарю вас. Спасибо большое. Спасибо. Я так надеюсь, что наша встреча не последняя. Пусть будет первая, пусть это будет открытие. Клуб строит у вас, клуб будут строить у нас. Я думаю, что мы будем дружить, друг друга приглашать, ходить друг к другу в гости. Мы вам благодарны, что вы к нам приехали. Спасибо вам, что уделили нам внимание. Я поздравляю вас с юбилеем. Желаю вам всего доброго, дальнейших творческих успехов, долголетия, бодрости духа. Мне всегда приятно, когда встречаются такие люди, которые с задором, с оптимизмом на жизнь смотрят. Поздравляем вас. Ну, я говорю, что я думаю, что мы еще встретимся. Да, конечно. Спасибо. Спасибо, что пригласили. Қазақта мақал бар ғой. Өз өзіңді сыйласаң, жат жаныңнан келеді деп. Но